Ассалаумағалейкум. Бұл Берекелі шаңырақ бағдарламасы. Бүгін біз жаңарханның төрінде Жүкенов Манас ағамен танысатын боламыз. Елге қызмет етемін деген адам туған жерге туын тігу керек. Ендеше еліндегі тірліктерге белсенді араласып, беделді ел ағасына айналған ағамызбен бірге танысып алайық. Берекелі шаңырақпен бірге болыңыз ағайын. Манас ағамыздың алғашқы да аты танылып үлгерген. 2014 жылы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Әзірет Сұлтан мешіті ұйымдастырған «Менің пірім пайғамбарым» атты шығармашылық бәйгесінде бас жүлдені иемденген. Жазған шығармасының себебімен 100-ден аса қатысушыдан жүрек шығып, Умра қажылығына жолдама ұтып алған. Алланы ұлықтап, елшісін құрметтеген әрбір адамның екі дүниеде дәрежесі биіктейді. Манас ағамыз. Жаңарқадағы орталық мешіт бұл күнде үлкен күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Біздің іздеп келген Манас ағамыз да осы тірліктің басқасында екен таныс болайық. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Рахматуллахи ва баракату. Рахмет. Отырыңыз, отырыңыз. Біз асларына деген телеарнадан Берекелі шаңырақ деген бағдарламамен келіп едік. Манас аға сіз бе? Машаллах, қалайсыздар? Шүкір, шүкір Аллаға. Елордасы Астананың халқы жұрты. Бәрі қойдағыдай. Бейіштеріңіз Манас аға тегі аман. Бәрі жақсы. Аман болыңыздар. Осы Берекелі шаңырақтарда жаңарқа ауданынан іздеп қалың қазақтың ортасы ғой деп келіп едік. Елдің аузына түскен есімнің бірі сіз болып тұрсаға, сондықтан сізді іздеп жүрміз. Құрылыс өтіп жатыр ма? Қиындық болып отқан жоқ па қалай? Енді еліміз жұртпыз. Мынау бұл өзі басынан бастап айтатын болсақ, бұл 2001 жылдары осы мынау жамағатымыздың сыртта да бір халық мешіті бар. Ерте де оны халық салған, өздері ортадан жалақыларынан бөліп, олардың бәріне халқымыз Аллар разы болсын. Енді мынау осы елдің бәрі ана жаққа жету жұмыс орны бар. Содан осы тура орталықта мүмкіндік беріп, осы Тілеухан әулеті өздері жиылып, Аллар разылық үшін деп, осындай бізге сән кетіп тамаша мешітті жасап берді. Бәрекелді. Алла разы болсын о кісілердің бәріне. Одан кейін енді осы мешітте әр қарай өзімізді дамытып, енді қайтсе де заманауи жөндеулер өтіп жатады. Осының ішінде жамағатымызбен қоса осы басшылыққа алып Ержан деген бауырымыз болды. Сол өзінен де болсын, спонсорлардан болсын жан жаққа шапқылап, осы мешіттің ішінің көркеюіне зор үлес қосты. Енді басқа жамағаттардың да баршасын атын тізіп айта беру әрине ол сыймайды көп. Сондықтан мынау енді әрі қарай дамытып, мынау сыртынан жамағатымыз сыймай жатыр. Аллаға шүкір. Машалла, екі мешітке де жамағатымыз сыймай жатыр. Сол сыртынан тағы да қосып, сонау Рахматулла деген ағамыз сол өзі басшы болып, ауылдың мынау кәсіпкерлерінен жағдайы сол шаруасын дөңгелетіп атқан, сосын жамағатымыздың да баршасы өзінің шамасы келгенше осы көмектерін барша
қолынан келгенін, біреуі қол күшімен көмек беріп атыр, біреуі жаңағы финанс жағынан дегендей, осының бәріне бізге жол көрсетіп отырған мынау имамдарымызды Алла жарылқасын. Сол бас имам Байдулат Олана мешітте олардың өздерінің құрылыстары бар, өздері де олар халықпен араласып, олар да сол мешітті жөндеуден өткізіп атыр. Біз өзіміз мына жерде бәріміз сол әркім шамасы келгенше дегендей. Бұл мешітте сол 6 жыл оқып келген білімді муфтияттан, Нұр Мұбарактан Нұрсұлтан Мамыраев деген інішегіміз бар. Сол жігітпен осы мынау одан кейін Найып имамымыз Ысқақов Айтболат, бұл кісінің біз тәжірибесіне, бұл кісінің көрегендігіне, ақылына, бәріміз сүйіне бағынап отырып, сол бәріміз жамағатпен, имамдармен түгел сол бір туғандай, бауырдай боп жұмыс істеп, осы Алла берекетін беріп тұр ғой деп ойлаймын. Өз берекелі шаңырақтың да бастамасы осы жер ғой. Бізді асыл арна ұжымын мешіттеріңізбен таныстыра аласыздар ма? Таныстырамыз. Намаз оқитын жерді көрейік, жүріңіздер. Ха, бәрекелді. Аллаға шүкір, кең екен ғой кәдімгідей, иә? Кең екен ғой. Осының өзі сыймай жатырмыз Алланың арқасында. Жалпы сіздердің кездеріңізді жамағат қалай еді? Енді ондай жайттар қазір күлкілі болып қалды ғой. Сол уақыттарда бір 7-8 адам болатын, жұмаға келетін, бес мезгіл намазды айтпағанда. Сол уақыттарда кейде бір ақсақалымыз жол жүріп кетсе, бір ақсақалымыз ауырып қалса, или бір жамағатымыз Құдай тамаққа кетіп қалса, үшінші адам іздейтін уақыттарымыз болды. Сонда анау көшеге шығамыз да үшінші адам іздейміз. Келе жатқан әйтеуір қазақ болсын, танысақ та танымасақ та жүр, мешітке жүр, жұма намазын өткізе алмай отырмыз деп. Ол айтады, мен білмеймін ғой дәрет алуды, мешіттегені білмеймін. Жоқ, біз саған үйретеміз, өзің үйренсің болды. Мешітке алып келеміз де жаңа көрсетіп тұрамыз, қалай дәрет алып, сосын жанымызға қойып, сөйтіп те жұма намазын оқитын кездеріміз болды. Бәрекелді, Алла разы болсын. Енді мынау мемлекетіміздің тыныштығының, тәуелсіздігіміздің тұрақтылығының арқасы ғой енді. Әрине, әрине. Шамағаттың жиналып, бұл күнде аптаның 6 күнде дәріс алып жатса, онда біз бүгінгі күнімізге шүкір етуіміз керек. Әлхамдулилла. Алла разы болсын. Әмин. Арылып шығайық. Ал енді көріп танысып болсаңдар, енді мынау қазақтың салтымен, дәстүрімен айналайын қажымхан бауырым. Үйге шығып дәм татып. Ә, Алла разы болсын аға. Қонақ болып қайтыңыздар. Ал қажымхан бауырым төрлет. Алла разы болсын. Шаңырағым осы. Ассалаумағалейкум. Амансыздар. Амансыз. Ал енді мынау кірмей тұрып, жанұямды, туған туысқандарымды таныстырып өтейін. Өзіміз көп біз негіз Алланың берген бір шаңырақтан, рақым әулетінен төрт ұл үш қыз біз. Енді арнайы мынау осы бұйыртып келіп қалғандары осы болды. Бұл кісілердің бәрін таныстырып нету. Сондықтан өзімнің мынау ең бірінші таныстыратыным 30 жыл болды. Бір шаңырақ көтеріп, шай пайдаспай түсінісіп, өмір сүріп атқанымыз жұбайым аты Гүлнәр. Шетте тұрған нағашы өзі туған күйеу балам болып келеді. Есімі Серік, Ескене ауылында имамдық қызмет атқарады. Одан кейінгісі өзі үлкен қызымның жолдасы, күйеу балам Берік. Мына жиен немерелерім. Құдайға шүкір. Үлкен қызым мені Перизат, одан кейінгі ортаншы қызым Жансая, кіші қызым Сүткенже дейді ғой. Менің өзімнің бесікте бөлейін деп жүрген қызым. Сөйтіп айтамын, оған еркеледі. Аты Айша, одан кейін туған бауырдай болып кеткен етене, туған інімдей көремесін. Аты Самат, туған нағашым Құрал.
Одан кейінгі мына тұрған өзімнің осы Алла берген ұлым, үш қыз бір ұл ғой менде. Ұлым Әділет. Ал енді мынау үш қызды тәрбиелеп өсірген адам жәннат соған уәжіп қылады деп Алла уәде берген екен, үміт етеміз енді. Міне осы жанұямның. Ұлыңыз үйленген жоқ па? Ә, ұлыңыз үйленген жоқ па әлі? Ұлым үйленген жоқ. Сол болса, келінгесін үйленді. Иә, мен айтқанымыз. Есімі ел аузында жүрген ағамызбен танысып, жанұясына келіп, жанұясымен танысып отырғанымызға қатты қуаныштымыз аға. Енді жаңағы айтқанымызда үйге береке кіре берсін. Ол қыздарыңыз аман болып, немерелеріңіздің ортасында ақсақалды қария, ақжалтты ана болып отырғандарыңызға шын жүректен тілеулеспіз. Өзіңіздің бір көздеп жүрген келініңіз жоқ па әйтеуір? Осы ұлыма әперсем екен деген. Енді оған әлі біз берік кіріскен жоқпыз. Өйткені одан кейінгі анау қыз бойжеткен қызды ұзатуға асығыңдар деген пайғамбарымыздың өсиетімен. Одан кейінгі мына 19-ға келіп отырған жансаятты қызымды сол осы бір жақында ғана хабар жетіп маған сол осы орталық мешітте бағанада мешітте айтылғандай 6 жыл білім алған мұфтияттан алғыс хат алып жақсы деген бағамен бітіріп келген соған келісімді бердім. Енді айтады ғой қыз баланы үш баланы өсірген үш баланы мұсылманша тәрбиелеп бақпен қараны ажыратқан сосын бір тақуалы жерге ұзатқан адамға жәннат уәжіп болады. Бәріміз де Алладан үміткерміз сондықтан. Аяғы да осы қызға күйеуді де, олға келінді де әкешесі таңдап беретін еді ғой. Өйткені лайықты келін болсын, лайықты күйеу болсын деген сияқты. Қазіргі бір қазақтардың сондай араласуы тоқтап қалды. Араласуы тоқтады ғой енді. Қазір мысалы үшін ана білікті азаматтарды айтып атады. Біз бүкіл тірлігіне, бәріне араласамыз, киіміне, оқуына. Тура осы жар таңдауға елі не болмаса қызға бір күйеу таңдаған кезде біз соған араласпай қаламыз. Жастардың өзі біледі ғой, өзі қарайды ғой деп сол жастардың мынау ажырасуы бір-бірімен түсінісе алмай бір қиын жағдайда ұрыс керіспен өткізетінінің негізі осы әке-шешенің араласпауында. Ал біз мысалы бізде қатты нетпейміз, егер бұл адамды таңдады деп естісек сол кезде барамызды араласамыз, кім екен ол, оның қайын жұрты, төркіні деген сияқты ол болса, қыз болса, соған біліп, жаңағы азаматтың өз басының құндылығы қандай екен, халық не айтады, көршісі не айтады дегенде, соны ақырын-ақырын сұрастырып, біліп барып, осы лайық қой деп ұзату керек. Бұл қазақтың салт-дәстүріне, мәдениетіне, үрдісіне бәріне келіп тұрған нәрсе. Ал егер жаңағындай ол ел мақтамаған, ел бір нәшер қасиеттері бар адамдар болып жатса, онда баламызға айтамыз, балам ойлан, мынау мен ертең сен қалай оның жылдыраған түріне қарап, ертең сен сосын үйленгенде не болмаса тұрмысқа шыққан кезде жараспай жатсаңдар, міне жылаудың әкесі сонда болады. Қаншалықты мынау қыз баланың тәрбиесінде қаталдық пен мейірімділік керек? Қаталдық пен тәрбиелік болғанда мен өз балаларымды ұрып көрген емеспін. Мен ақылмен айтам, түсіндірем, қарап отырып, мына жерің былай болып отыр балам, мына жерің былай болып отыр, мына жеріңді дұрыста, мына жеріңді түгенде, мына жерің дұрыс емес деп. Сол балаларым соны келесі жол қайталатпай, содан адами бір болмыс шықты ғой деп өзім ойлаймын. Өзі нағыз адами болмыстың ең биік шыңы ислам деп пайғамбарымыз айтқандай, егер Алла Тағала мен оның пайғамбарының өсиеттерін өсіп, сонымен суарылып шыққан адам, ол адам өте адами болмыстың ең шыңына шыққанын өзі де байқамай қалады. Мысалы, сабыр сақтандар, кешірімді болыңдар, көркі мінезді болыңдар, мына жерде үндемеңдер, мына жерде шындықты айтыңдар деп бәрін талдап-талдап бергеннен кейін соның бәрін бір Алланың разылығы деп пайғамбарымыздың сүннеті ғой деп орындап жүрген адам сондай ұлы болмысқа, керемет адами қасиетке өзі қалай жеткенін өзі де білмей қалады.
мына басында да бәрімізді осы Алла мен оның пайғамбарының өсиетін мынау болады екен, мынау болмайды екен деп соны мен өз өзімізді реттеп, жөндеп содан кейін оны өзіміз істеп алғаннан кейін отбасыма ғана емес, бүкіл жаңарқаға, бүкіл қазақ жұртына білгенімізді айтып, мынау жақсы нәрсе, мынау жаман нәрсе деп тойларда болсын, бір қандай да бір жиындарда болсын осы айтып, соны түсіндіріп, өзі жаңарқа халқы негізі текті халық. Бір нәрсені айтсаң, бір нәрсені нетсең, жылдам ұғынып алады. Мына бір жылдары, 20 жылдар бұрын арақ харам, арақты ол Алла лағынет еткен, одан балаларың бақытсыз болады. Ол харам тұрған жерде ешқандай береке болмайды, дұға тілек қабыл болмайды деп бастаған кезде бізге адамдар айтқан, сендер жай айтып жүрсіңдер, ол арақсыз той-той бола ма екен, көңілденбей ме екен деп. Енді соның бәрін мына үлкен тойларда бәрінде халыққа ескертіп айтып едік. Аллаға шүкір, міне осыншама шамалы уақыттың ішінде қазір 70-80% тойда жоқ дегенде. Арақ шарапсыз таза дұғамен, таза ниетпен сол адал дәмде дұға қылынады, тілек бата қылынады. Міне сондықтан біздің халқымыз жақсы жаңарқа. Сонда мынау үлкен кәдімгі ел алдында жүрген азаматтар кішкене бас қосып бірлік танытса, кез келген тәрбиесіздікті жоюға болады ғой, иә? Иә, бізде солай қалыптасқан. Мысалы бізде келіп атқан әкімдер болсын, мынау поселковый әкімде Рахым деген жігітті атауға болады. Енді өзіміздің әкіміз қазіргі болып тұрған Қабдырахман дейді. Сол басқа да толып жатқан органдарда болсын, түгелі мынау айт, құрбан айт уақыттарында құрбандықтарын шалып, ораза уақыттарында ауызашарда бізге келеді. Сосын өздерінің атынан сол тарауықта қатысып жүрген, ораза ұстап жүрген халайыққа сол нелер ауызашарларын беріп, өздері қызмет етіп жүгіріп жүргендерін көрген кезде, бұл біздің басшыларымыз да сондай тәуір, халқы да сондай тәуір болады. Айтады ғой, халқы азғын болса, соған залым басшылар жібереміз деп. Сондықтан біздің халқымыз жақсы болғаннан кейін де басшыларымыз да жақсы, бірлікте, татулықта сондай бір ғұмыр кешіп жатырмыз. Алла түлгізден сақтасын. Бірінші Алла Тағала, одан кейін ел де куә ғой, бұл үйден адам арылмайды енді. Таңертеңнен кешке дейін бір кезекте тұрғандай біреу кетсе, екіншісі келіп жатады, Аллаға шүкір. Ақыл сұрайды, ақылдасады. Иә, ол жастар келеді көбінесе, өмір тәжірибесінде. Мына өзім келіншегіммен 30 жылдан бері отасып жатырмын. Бір-бірімізбен әй-шай деп бір айғайласып көрген адам емеспіз. Келіншегім маған қарсыласпақ түгілі бетіме қарап бір жақтырмай қараған емес. Ол мақтанғандық емес, ол шындық. Сондықтан осындай үлгі өнеге болып бір-бірімізбен сыйласқаннан кейін жастар көп келеді екен. Біз осындай дұрыстап түсінісе алмай жүрміз бір-бірімізді. Кәдімгідей. Иә. Отбасылық жағдайларға да келеді ғой. Келеді, көп келеді. Осындай не істейміз енді, әрі қарай не істейміз, қалай жарасамыз, қалай бақытты жанұя отбасын құраймыз деп көбінесе ер балалар, ер жігіттер, жастар 30-40-тардың ішіндегі көп келіп жатады. Енді оның бәрін білгенімізше айтып түсіндіреміз. Енді мынау кейбіреулер атақты абыройдан жоғары қояды ғой, бірақ енді Алла Тағала берген дәрежемен елдің алдында жиған беделге ешқандай атақтың құны жетпейді ғой. Енді сол елге абыройыңыз арта берсін, беделіңіз біз көргеннен де биік болсын Құдай қаласа. Адам баласы бірақ дәрежені, атақты, даңқты басты мақсат қылмау керек. Ең бастысы осы қазағымызға қандай бір жақсылық жасайым, мен де бір азаматпын ғой. Мен мысалы өзім қазақ болғаныма мақтаныш тұтамын. Аллаға шүкір. Біреулер ғой, қазақ анау, олай емес ол. Нағыз қазақ болса, жер бетіндегі адамдар қазақ болуға ұмтылсын, қазақ болуды армандасын деп айтар едім. Мынандай ұланғайыр жерді найзаның күшімен, білектің күшімен, аттың жалында, түйенің қомында жүріп қорғап қалған пушкаға қарсы, неге қарсы, осы ұрпақ үшін осыншама ұланғайырды, ең бір әлемдегі
шырайлы жерді бізге алып беріп кеткен. Одан кейін біздің салтымыз қандай, біздің дәстүріміз қандай, біздің мәдениетіміз қандай, соны дұрыстап ұстанылсақ, сонда біз қазақ болғанымызға біз қуануымыз керек иә. Сол Алла разы болсын әсерлі әңгімеңізге. Енді өздеріңе де Алла разы болсын, ат артып келген екенсіңдер, қонақ болыңдар. Алла сіздердің де отбасыларыңызға екі дүниенің бақытын берсін, бала шағаларының қызығын көріңдер айналайын. Мына барша өзіңмен бірге келген жігіттерге, баршаларыңа. Ал енді дәмді тостырмайық. Гүлнәр, дәмдерім дайын болса, мынау алып келіңдер. Аллаға шүкір, енді жақында қызыңыз ұзатылайын деп жатыр. Барған жерде бағы ашылып, ешқашан аттарыңызға кір келтірмейтіндей бір салиқалы келіндерден болсын, жарлардан болсын. Енді осы ұзатылып бара жатқан қызыңызға не айттыңыз? Енді мен қызыма айтып отырмын, мен жақсы бол, сыйлы бол, үлкендерді атайын, енді сыйла, жолдасыңды сыйла. Өзім сияқты болады деп ойлаймын қызым. Мен енді 30 жыл болды, енді жолдасыммен тұрып жатқанда бір қарсы кеп, енді қабақ түйіп көрген емеспін жолдасыма. Яғни қыз айта бергенге емес, көрсеткенге де тәрбиеленеді ғой. Енді менен маған қарап, мен сияқты болады деп ойлаймын. Негізі өзі анам енесі болған жоқ қой, жастайынан қайнапасында болды. Сондай мамам өз үлкен кісілерді өте қатты сыйлап жақсы көріп отырады. Біз де сол анамызға көбінесе ұқсауға тырысамыз. Бізге де жаңағыдай іштеңен айтпаса да, көп жаңа жасаған тірліктерінен көреміз де, әкемізді қалай құрметтейді, бір бетіне ешқандай жаңа артық сөз айтпайды, болмаса да ұқсап бақ дейді ғой. Сондықтан әрқашан да осы анамызға ұқсауға тырысып жатырмыз. Енді қолымыздан келгенше. Ал енді мен үлкен осы үйдің үлкенімін. Менен кейін кіші сіңілім, 19-дан сіңілім Алла қаласа тұрмысқа шығайын деп жатыр. Енді оңда қуанып жатырмыз, енді күйеу аламыз да сондай жақсы жігіт сияқты, өте тақуа, жаңағындай халыққа сыйлы, ең бастысы біз үшін сол ғой. Егер де бірін-бірі жаңағы түсінісіп өмір сүрсе, бізге одан артық ешқандай бақыт жоқ деп білеміз. Енді қызымызға айтатынымыз, енді барғаннан кейін ең бастысы жаңағындай күйеуінің көңілін тауып, ата-енесінің көңілін тауып, жаңағындай өзінің парыздарын орындаса, одан артық ол үшін басқа парыз жоқ деп білеміз. Өз анамыз әрқашан хабарласқанда да өз көбінесе айтып отырады ғой, ананы жасамай ақ қой, мынаны жасамай ақ қой деп. Ал анама звондасақ, айтып неткізбейді, сол үйді білмеймін, сол үйді жаңағындай сумен күлмен, отымен кіріп күлмен шық деп әрқашанда бізге ұрсып, енді несін айтып отырады, жасама деп ондай ешқандай артық сөз айтпайды. Тек қана сол үйге сыйлы бол, сол үйдің айтқанын істе, енеңе сыйлы бол, күйеуіңді разы қыл деген сияқты сондай жақсы ақыл. Алаға Алла разы болсын, қонақ жайлықтарыңызға рахмет. Өз жаңарқа көп жерде айтып жүретін жер болды өзі. Иә. Асыларына да Алла разы болсын. Иә. Өздеріңе де бала шағасын қызықтарын көріп, екі дүниенің рахатына бөлену балаларына нәсіп етсін. Жақсы. Ал жақсы, аман есен ел жұрттарын оралыңдар. Амин. Дұғай-дұғай сәлем бізден. Жақсы аға. Сау болыңыздар, жақсы. Аман болыңыздар. Ассалаумалейкум.
міне Алланың рахмы жауған рахмы әулеті жүкеновтер жанұясымен танысып шықтық. Бізді өз шаңырағыңызда күтіңіз. Әр қазақтың жанұясы берекеге толсын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.